сұраныстағы бизнестердің қатарына кіреді, және де бұл кәсіпті бастағанға үлкен ақша керек емес. Алло, мастер. Қанша точкаларыңыз бар қазір уақытта? 2 точкамыз бар Алматы қаласында. Бауырларымыз осы қазақтар мынандай саласы дейді, риск төмен кәсіп керек. Кема сервиске келетін болса, кема 20-30 заявка түседі. Бәрі табыстап отыр ма? Бәрі табыстап отыр. Сезонға қарай ма? Сезон қарамайды бұл. Қысы жазы жұмыс. Қыста телефон жөндетуге келмей қалмайды ғой. Жоқ, келмей қалмайды. Енді камера сұранысқа өте жақсы. Бұны сатасыздар, жасайсыздар? Қоямыз. Бізде орнатасыздар. Комплекс қойып отырмыз қазір. Сатамыз, установкасымен де бірге қосамыз. Оборот 16-20 миллион болып отыр. Айлық оборот. Жеке заказдардан бөлек тендермен де жұмыс істейсіздер. Тендермен жұмыс. Сервис орталығының бір өзінде енді табыс табудың жолдары, направлениелері өте көп. Өз қалаңызда жақсы бір сервис орталығын ашам десеңіз, болмаса біз азақшымен бір қандай кәсіпке кірсем болады деген сұрақ сізді мазаласа, бүгінгі видеоның соңына дейін көріңіздер. Әйлі күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сала Таңдау каналы. Құрметті достар, бүгін сіздерді біз ерекше бір кәсіппен таныстырамыз. Бір кәсіп демей қойын, бірнеше кәсіппен таныстырамыз. Бұл кәсіп жалпы сұраныстағы бизнестердің қатарына кіреді, және де бұл кәсіпті бастағанға үлкен ақша керек емес. Ең бірінші таныстыратын кәсібіміз бұл бізде ұялы телефондарды жөндеу. Қазіргі уақытта Қазақстанда 18-19 миллион халық болса, оның бір 2-3 миллионы бала болса, қалған бәрі ересек адамдар. Жалпы 7 жастан 5 жастан жоғары қарай бәрімізде ұялы телефон бар, оның бәрі қалтамызда жүреді, бұл бұзылады, оның бәрін жөндеу керек. Жөндер кезде әркім өзі жөндей алмайды, оның бәрін сервис орталыққа келіп жөндейміз. Яғни бұның өзі бір ақша деп айтсақ болады. Әрбір үйде, әрбір офисте, әрбір мектепте, болмаса әрбір адамның үйінде бір компьютер бар, ол не ноутбук, не компьютер. Бұл да бұзылады, бұны да жөндеу керек. Үшіншісі, бізде бұл камера орнату саласы қазір уақытта енді қауіпсіздік замандарының бірі деп айтсақ болады. Камераны түрі көп, және де орнатудың өзі жап-жақсы бір ақша деп айтсақ болады. Сондықтан өз қалаңызда жақсы бір сервис орталығын ашам десеңіз, болмаса біз азақшымен бір қандай кәсіпке кірсем болады деген сұрақ сізді мазаласа, бүгінгі видеоның соңына дейін көріңіздер. Жалпы бүгін біздің көрсететін саламызда клиент жағынан қатты проблема жоқ, сұраныстан проблема жоқ. Ең бастысы істеймін, жасаймын деген ниеті бар адамдар болса, бұл сала арқылы айына өте жақсы ақша табуға болады. Бұл саланы үйрететін, көрсететін бізге бүгін кейіпкерімізді қазір таныстырамыз. 14 жылдық тәжірибесі бар. Жалпы Алматыда, жалпы Қазақстанда орыстар істеп жүрген саланы тек қана енді қазақтар істейтін жолға ауыстырамыз дейді. Сондықтан бүгінгі видеоны соңына дейін көріңіздер. Сұхбатымыз жалғастырайық, бүгінгі кейіпкерімізбен танысамыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Есіміңіз? Ақылжан. Жасыңыз? 35-те. Сала бүгінгі? IT саласы ғой. IT саласының именно сервистік бағыты бойынша ақпарат беретін боламыз. Компанияның аты? Алло, мастер. Қанша точкаларыңыз бар қазір уақытта? 2 точкамыз бар Алматы қаласында. Алматы нарығында қанша жыл болды? Алматы нарығында енді Алло, мастер қалыптасқан 3 жыл болды. Негізі? Негізі менің жеке маман ретінде 14 жылға жеттік. Мамандығыңыз осы салада ма? Мамандық жоқ, самоучкамын. Өзіңіз үйрендіңіз ба? Өзіңіз. Мамандығыңыз қандай негізгі? Мамандық, бірінші мамандығым ағылшын тілі аудармашы, екінші мамандығым аудитор. Учет аудит. Так, түсінікті болды. Құрметті достар, осы жерде кішігірім бір зат айтып кетесіздер, комментарияға жазып әуре болмас үшін. Оған бетің қызарып тұр, не болған демеген кезде кішігірім аллергия болып тұр, сондықтан оған арнап уақыттарыңызды бөліп комментария жазбай қойыңыздар, менің бетім жайлы. Оған қатты көңіл бөлмеңіздер, бүгінгі саланы тыңдасаңыздар болды. Так, бүгін біз сіздерге келу себебіміз, сіздер жалпы оқу курсын ашып жатсыздар. Жақсы. Бұл курстың негізгі маңыздылығын айтып кетейік. Ең бірінші, бізде көбінесе Сала Таңдау каналында сала іздеген адамдар көп. Жалпы бәрі кәсіп іздейді. Кәсіптің ішінде көбінесе біздің бауырларымыз, осы қазақтар мынандай сала іздейді, риск төмен кәсіп керек дейді. Жақсы. Ол ең бірінші сұраныс, риск төмен болу керек. Екіншісі, клиенті көп болу керек. Жақсы, бар. Сосын сезонға қарамайтын сала деп айта аламыз ба сіздер? Айта аламыз. Біз ең бірінші клиентке қарай келейікші енді. Сіздер компанияларыңыз жайлы, обороттарыңыз жайлы сұрамай тұрып, ең басында осыған келейік. Күнде қанша заявка түседі? Қанша тапсырыс түседі? Кема сервиске келетін болса, кема 20-30 заявка түседі. Күнде қанша жасалынып шығады? Кема соның 20-ның 80% орындап шығарамыз. Кейбір затты 100-ге жетпей қалатын себебі, комплектующий запчаст болмай қалуы мүмкін, уақыт үлгермей қалуымыз мүмкін. 80%-ға шейін үлгеріп шығарып отырмыз. Қанша конкуренттеріңіз бар Алматыда? Алматы қаласында біздің аналитика бойынша 1421 конкурент санадық. Сервис орталық бар. Сервис орталық. Оның ішінде барлық компьютер емес, бытовой техника бар, холодильник бар, соның барын қосқандағы 1400 бар. 1421. Енді өшіде бүйтіп айтсақ бола ма? Әрбір 500 метр сайын бір сервис орталық бар деп. 500 бар десек болады. Енді бәріңізге келет жетіп жатыр ма? Жетіп жатыр. Бәрі табыстап жатыр ма? Бәрі табыстап жатыр. Сезонға қарай ма? Сезон қарамайды бұл. Қысы жазы жұмыс. Қыста телефон жөндетуге келмей қалмайды ғой? Жоқ, келмей қалмайды. Сезонсыз жұмыс істейміз. Енді риск деп жатырмыз ғой. Қандай риск болуы мүмкін? Үлкен ақша керек пе бұл бизнеске? Үлкен бизнес қажет жоқ, ақшаң қажет жоқ. Біз өзіміз осыдан бизнес ретінде 2016-дан бастап бизнес ретінде қабылдай бастадық. Бизнес оған дейін біз
само выживание дейді ғой, сол ретінде жұмыс жасап келгенбіз негізі. Қанша ақшамен ашуға болады? Ең басында мен өзім дискімен бастаған, біздің кезімізде флешке деген онша әлі кірмеген болатын, дискімен, отверткімен, переносный жесткий дискке переходник болған. 150-200 жерде ме? 150 жерде шыққан жоқ, менде 20-30 мен бастаған өзім. Қазіргі уақытта? Қазіргі уақытта как сервис центр болып қалыптасу үшін бір 200 мың керек шығар. Бастапқыда. Аха, ал сервис центр емес, офистің қажеті жоқ ретінде бір қозғалып жұмыс жасайын десе бір 30-40 мың жетпейді. Ал мына отырып істейін десе қанша квадрат керек бастапқыдан? Біз өзіміз 4 квадраттан бастағанбыз. Яғни кез келген подвалдан жақаның астынан 4 квадрат жер аша беруге болады. Ауылда ашуға бола ма бұл кәсіпті? Ауылда ашуға болады, қазір енді цифровизацияның заманы ғой. Кез келген үйде техника бар. Техника бар жерін бәрін ашуға болады? Бәрін ашуға болады. Бірақ адам санында қарау керек шығар енді? Адам санында қарау керек. Ауданда, қалада, кез келген жерде ашуға болады? Кез келген жерде ашуға болады. Түсінікті болды, негізгі сұраққа жауап алдыңыздар деп ойлаймын енді. Енді мына сұрақты жауап айтып жібересіз. Айлық пайдаларыңыз жалпы. Алмас сіздер. Айлық пайда бізде қазір... Оборотқа дейін бірінші. Оборот 16-20 миллион болады. Айлық оборот. Біз жарты жылдықта қазір сервис центр бағытында порог 6 ай ғойын жарты жылдық 100 миллионнан астық. Пайдасы 16-20-ны? 16-20-ның енді сервис 50-ге дейін барады. Сервистің өзі. Товармен қосқандағы 40% кешін барады пайдасы. Так, 7 миллион бар ма? Так, 16 болатын болса енді 40% 7 миллионға жеткізуге болады. 7 миллион өтпейді, 6 миллион, 5 миллион точно бар. Так, сонда қыстың күндері тура осылай ма? Қыстың күні январь кезінде енді праздничный настроение болатын шығар көбісінде, бірақ январь кішкене барлық жерде болды. Шишина ғой, тойлаған кезде бұзылады. Февральдан бастап қайтадан басталады жұмыс. Енді средний чек дейді, орташа чекті айтып кетсек. Жалпы бір тапсырыста болмаса бір клиенттен қалатын ақша. Бір телефон жөндеуден, ремонттан кемі 50% қалады. Так, кейбір ремонттардан даже 100% қалатын сәттер болады. Мысалға, программа қою, Windows қойды, 100% маржа. Бір адам, бір мастерларыңыз күніне қанша техника жөндей алады? Менде қазіргі таңда бүкіл отделді қосқанда, бар направление қосқанда 9 мастер бар. Жұмыс істеп жатқан. Штатты санағанда 15-ке барамыз, енді өзіміз қосқанда. Бір мастер енді оның ішінде қазір сервис центрде отырғаны 5-еуі, біреуі постоянно выезда жүреді, екіншісі резервный выездға шығатын адам. 4 мастер тұрақты түрде отырады. Кемі енді 4-5 заявканың күніне бір мастер жабылады. Сложный ремонттарда. А легкий ремонттарда 10-ға дейін апара алады. Енді құрметті достар, енді кішігірім санмен, цифрмен танысыңыздар деп ойлаймын, жалпы саламен. Енді бұл сервистің ішінде табыс табудың қанша жолы бар екенін анықтайық та қазір бізде. Сіздерде енді шахзат емес қой, жаңа бір көрсетіп шықтыңыздар, соны бізге де көрермендерге де бір көрсетіп шықсаңыз қазір. Жақсы. Дұрыстап танысақ. Так, неден бастайық? Қайдан бастайық? Мына беттен бастаймыз ба? Жайт бастайық. Аламастер компаниясы IT саласының қазіргі таңда сервистік бағытының барлығын алып жатыр деп толықтай айта аламыз. IT-ге қатысты. Бірінші, пожарная безопасность. Оны қойып жатырмыз. Бұл жерде пожарная безопасность бөлек охранная безопасность. Датчиктер қою бунтта жасап жатырмыз. Бірақ бұл организациялар ба негізге? Организациялар көп жағдайда организациялар. Частный заказдар, частный заказдар, аха. Тендерде де бар бұл. Тендерде бар. Негізі бірақ частный заказдармен шығар? Біз тек қана B2B сектормен жұмыс істейміз, частный направлениемен. Бизнес центрлар ма әлде? Мектеп, бәрі ма? Частный садиктер бізде заказчик көбінесе, учебный центрлар, стоматология, ресторан, кафе барлығы. Қанша ақша болады бұл орнату, бұны қою? Енді бір садикке средним 200-250 мың теңгеге қойып жатырмыз. Бұл 250 мың деп тұрған сөз деп тұрғанымыз, бұл кішкентай садик қой, екі этажсық. 250-300 квадраттық. Квадратына қарай бағасы шығады, егер 300-ден асып жатса 300 мыңға баруы мүмкін. Ақша сөйлесе береді. Ақша сөйлесе береді. Түсінікті болды. Бұл бізде пожарный. Екінші? Домофон система бар. Мен домофон системаны сырттан басады. Мына жақта көрініп тұрады кім келіп тұрғанда. Кім келіп тұрғанда. Көрініп тұр ма? Домофон система бұл тек қана жеке частный үйлерге емес, жеке үйлерге де. Жеке үйлерге де қоюға болады. Көп қабатты үйлерге де. Бірақ бізде көбінесе балабақшалар көп қояды бізде. Өйткені балабақшалар ата-аналар келген кезде тәрбиеші әрбір жүгірмес үшін қойдырып жатыр бізге қазір. Түсінікті болды. Камера? Камера енді кез келген адам қояды ғой. Камераның сұранысы қалай болып отыр жылдан жылға? Енді қазір жаңағы басында өзіңіз айтып отырсыз ғой енді. Құдайдан емес камерадан қорқатын заман болды. Өйткені кейбіреулер дұрыс түсінбей қалар енді, құдай сақтасын, камерадан қорқатын заман емес, бірақ өзіңді қорғау керек заман ғой қазір. Өзіңді қорғау үшін. Камера тұрса ешкім ол жерге келіп білдірмейді. Иә, иә. Бірдеңені ұрламайды. Иә, иә. Мысалы бір
сөйтіп шықсы кезеде жоламай өтеді ғой, камера дүрген ғой деп ше. Енді камера сұранысқа өте жақсы. Бұны сатасыздар, жасайсыздар? Қоямыз. Бізде орнатасыздар. Комплекс қойып отырмыз қазір. Сатамыз, установкасымен де бірге қосамыз. Так, түсінікті болды. Сонымен мына жер бізде бітті ғой. Бұл жер бітті. Отпечаток пальцев қоямыз тоже. Умный дом стратегиясын жайлап кіргізіп отырмыз қазір. Телефонмен үйге кіру деген сияқты. Так, түсінікті болды. Бұл келесі. Бізде бірінші направление осымен бітті. Барлық жерде жаңағы енді өзіңіз де бастап отырсыз. Барлық жерде қазір. Үйлер көп. Үйлер көп, иә. Бәрімізге интернет керек. Интернет керек. Интернет болмаса өмір сүру қиын. Өмір сүру қиын болып кетті қазір. Енді локальный сеть деп біз бұрындар сымды интернет айтатынбыз, қазір сымсыз интернет көбейіп кетті ғой. Әрбір үйде сымсыз интернет, сымсыз телефон, смартфон, смарт телевизор дейді, Алиса да бар, мысалға зарядкалары бар, барлығы сол неге локальный сетке, желілік сымсыз интернетке тәуелді болып тұр ғой. Оны да біз қазір қандай қосып беріп жатырмыз және оны да үйретіп жатырмыз. Маршруттарын қалай құру керек, бір-біріне қалай достып алу керек, ортадан бір принтерден қалай шығару керек, бір-біріне флешка тасымай-ақ құжаттарды бір-біріне қалай тез апаруға болады. 15 компьютерді бір-біріне байланыстырып. Компьютерді клубта құрып беріп жатырмыз, мекемелерде колл-центрлерді құрып беріп жатырмыз. Серверлерді құрып беріп жатырмыз қазіргі таңда. Қосымша мына камера сатудан дистрибьютормыз деңіздер да? Бізде қазіргі таңда бірнеше камерадан партнерский бізде соглашение бар. Юнвидан бізде партнерский соглашение бар. Хитвижннан қазір партнерскийден именно серебряный партнерскийге кірдік қазір. Юнвидан біз уже золотой, уже платиновый кірдік десек болады. Тағы да бір сұрақ. Бұл кісілер енді жеке заказдардан бөлек тендермен де жұмыс істейсіздер? Тендермен жұмыс істейміз. Тендердің ішінде енді жаңағы интернет тартып орадан бөлек картридж та қоясыздар. Картриджді де қоямыз. Картридж деген көп адам ұмытып қалды ма екен білмеймін. Қалай болып отыр картридж? Картридж ғой енді бұл, иә. Картридж бізде бағана бір мастер, выездный мастер дедік қой, ол мастеріміз көбінесе заправкеге шығады. Картридж заправка. Бір заправкеге шығады. Күніне 15 заправка точно шығады. Гарантированно шығады. Өйткені бізде тендермен ұтқандарымыз бар, тендерден бөлек тікелей договор жасасқандарымыз бар, частный мекемелер бар. Бір ауыстыру қанша болады? Ең арзаны 1500 теңгеден басталады. Бір барған кезде қанша оны ауыстырады? Бір орталық. Бір барған кезде енді бізде минимальный 2 выездге шығамыз. 2 заправкеге шығамыз, выездны бөлек аламыз, заправкеге бөлек аламыз. Так, түсінікті болды. Ары қарай өтейік, онда мына жер бітсе. Или бар ма? Мына жерді көрсетіп беріп. Проекторларды қоссақ та болады. Аха, көрсетейік. Жаңағы техника жөндеу дегеннің ішіне кіре береді ғой бұның бәрі? Бәрі. Бұл бірақ проекторға әңгімесі бөлек. Бөлек, бұл бөлек. Ол емес бөлек. Біз қазір тек қана компьютерден бөлек, ноутбуктан бөлек проекторларды ремонттап жатырмыз, монолоктарды ремонттап жатырмыз. Бұның барлығы көбінесе учебный центрларға, балабақшаларға, соларға керек. Ремонттайсыздар және сатасыздар? Сатамыз. Және сатып аласыздар? Сатып аламыз. Так, құрметті достар, енді қарасаңыздар болады, бір Алау Мастер сервис орталығының бір өзінде енді табыс табудың жолдары, направлениелері өте көп. Сондықтан бүгін видеоны мұқият тыңдап қараңыздар, жалпы әрбір жерде ақша бар енді, соны бүгінгі видео бізге көрсетіп береді дәлді. Мынау біздің сервис центріміз, осы жерде бүкіл техникалар қаралады, жөнделеді, сатуға шығарады, келген заявкалар осы жерде дайындалып, бар жаққа бізге на выдачу шығады. Және де алдағы уақытта оқиын, білім алам десе, осы жерде отырып, осы жерде оқиды. Тәжірибе алады. Тәжірибе алады. Тасырып кетсек, мына стенадан бастап. Енді мынау бізде жөнделуге келген. Біздің жөнделуге келгенде біздің скупа кеткен заттарымыз бар. Біз өзіміз сатып алғанбыз. Бізге ескі құсқылар келуі мүмкін, біз запчасы қалуымыз мүмкін. Немесе керек емес деп келуі мүмкін, біз сатып аламыз, ремонттаймыз, продажаға шығарамыз. Біз сатылудағы артықшылықтарыңызды айтып кетсеңіздер. Сатылуда артықшылықтарымыз біз қазіргі да единственный сервис центріміз гарантия беретін бушныйға. Бузаттарға. Мысалы сіз новый техниканы, сульпак болсын, технодом болсын, белый ветер болсын алуыңыз мүмкін. Кепілдікке жейін шығады. Олар жоқ, кепіл береміз, олар заводқа бірақ ғана гарантия береді. Сервисник бір гарантияны алу үшін кемі 40-50 мың теңге тағы қосасыз. Үстіне қосасыз. Телефон алғанда 150 мың сұраған iPhone. Иә. Біз қараңыз. Қай жағдай болмасын жөндеп береміз. Біз бұған кем 3 ай гарантия беретінбіз. Заводскі бірақ қада береміз. Сервисіне гарантияда барлығын құшына қосып тұрмыз. Себебі өзіңіз жасай аласыз. Өзіміз жасаймыз. Өйткені біз уверіміз, бұл техникалар клиентке біздің сатып алушыларымызға барған кезде
проблема болмайтындай. Біз енді сапаға жұмыс жасалдырмыз ғой. Біз енді как товардың знак ретінде жұмыс жасап атқаннан кейін приоритет адам, қолданған адам ешқандай проблемасы жұмыс жасау керек. Так, тут бұны өздеріңіз қостыңыздар ма? Тура осы направлениені или біреуден көшіріп? Жоқ, өзіміздің идеямыз, өйткені біз ремонтпен айналысқаннан кейін бізге ең басында жұмыс жасағанда елдер сұрайтын. Енді көбісінің қазір новый алу шамасы жоқ болып қалатын клиенттер кездеседі, буы бар ма деп сұрайды. Сосын біз өзіміз запчасы қалған техникалар болатын арасында, соларды жөндеп беріп сатып жүрдік. Жақсы сатыла ма? Ой, бұған деген даже Италияда именно бушин техниканың бизнесін енді керек пе, бұл ақпарат керек емес па? Рекеттер айналысқан деп естігенбіз бұрындары. Мафиялардың, өйткені буды маржа өте жақсы, новый қарағанда. Негізінен буды бәрі алғысы келеді ғой, бірақ бәрі бір заттан қорқады, ертең бұзылып қалса кім жауап береді? Енді біз гарантия барасында артығымен төлеп, жаңағы нелерден сатып аласың. Иә. Негізі кейде мысалы мынау Яжанға барсаң да бір телевизор көресің, мысалы бір 400 мың болуы мүмкін, технодомға барсаң 700 мыңға сатып тұр. Иә. Ортадағы айырмашылық екеуі бірдей, бірақ ана жерде кепілдік болғаннан кейін ғана аласың. Сондықтан құрметті достар, бұл жерде бу зат алсаң да кепілдікпен бере алады да, яғни бұл да кәсіп ретінде өте жақсы артықшылық қойған бұл кісілер. Сондықтан енді кепілдік болғаннан кейін бұл затқа жоқ шай берсе, кем үш ай, бір жылға шейін бар негізі. Аха, кем үш ай. Әртүрлі жұмыстарға, мысалы проекттерге үш ай беріледі. Проект сатып бастағандарыңызға қанша болды? Енді 2016-дан бастап енді бізде командадағы мүшелеріміз бизнес ретінде қарай бастады ғой. Сол кезде басталды сату негізі. Бірақ аламастер ретінде біз 3 жыл болды қалыптасып келе жатқанымызға. Мыналар? Бұларда біз скупатет алған техникалар. Моноблокты жөндейсіздер ғой негізі? Жөндейміз. Моноблоктар мін тұр. Сондай моноблоктар. Қосымша моноблокты жөндейсіздер, одан кейін моноблок сатасыздар өздеріңіз құрап. Иә, система болып табады. Енді осы жерде бір жақсы бір бизнесті айтып кетейік енді. Баяғыда біз блайнанс дейтін біз, балаларда сөйтіп сұрайды шығар. GTA 5-ті көтеретін компьютер сатасыздар ма деп сұрайды ғой. Сатамыз жалпы. Өйткені жаңағыдай білмейсің да, операционка память деген түсінбейсің да, өздеріңіз балаларыңызға сөйтіп тұрасыздар, папа маған жаңағы GTA 5-ті көтерсе болды деп. Енді сонда сіздер процессор алып игровой компьютер құрап бере аласыздар. Біз енді Алоумастер қазіргі таңда тек қана бушный айналысатын организация емеспіз, біз қазір жаңағыда кіргіздік. Өйткені жаңағыда сұраныс пайда болды, елдер ұсталған техникадан бөлек жаңа бар ма деп сұрайды. Біз жаңағыны кіргіздік. Жаңада бізде бар, тек қана бу емес. Жаңадан жаңа болсын, бу болсын, кез келген характеристикада техника құрастырып бере аламыз. Игровой компьютерді құрау бұл өзі негізі бөлек бір направление деп айта аламыз. Бөлек направление. Тек осыны ғана сатып алып шығып отқанда біз жинап береміз. Біздің өзіміз игровоймен алдыңғы жылдары опыт болды бізде. Біз Каспийдің нарығы өте жақсы болды ғой. Биыл енді кішкене Каспий направлениесін өзгертті ғой. Алдыңғы жылдары бізде маржинасы өте жақсы болған игровой компьютерден. Өйткені орташа есеппен біреуден қанша алады? Орташа есеппен енді бушына қарағанда маржинасы көп емес бұл жерде. Где-то бір максимум 30-ға дейін созуға болады. 40-50-ге бармайды. Мысалы 100 мың емес, енді 150 мыңның 80 мыңын сатсақ, бір где-то 30 мыңға шейін қалады. Қанша саттыңыздар өткен жылы? Біз өткен жылы киімі 180 мың бақ саттық. Киімі Каспийдің өзімен. Біз Каспийден бөлек организациялар бар. Бізде Шымкенттен, Тараздан, Талдықорғаннан учебный центрлер, организациялар сатып алды. Средним барлығын қосатын болсақ 200-250 саттық. Түсінікті болды. Яғни бұның өзі бір бөлік бір направление. Иә. Енді мынау жайлы айтып кетсеңіз. Так, енді ноутбуктың керекті дүниелері ма, не істені? Бұл жер бізде жаңа айтып өткенде CCM блок, моноблок, принтерді айттық қой. Енді ноутбуктардың мына жерде корпустары тұр. Мынаның бәрі корпус. Мынаның бәрі корпустар. Ноутбуктың детальдары, ішінде комплектующийлар бар. Бұның бәрі скупат еттік біз. Істемей қалған, жарамай ма? Жарамай, сатып алдық. Бұның бәрін жіліктетіп бөлдік. Әртүрлі шлифтар бар, запчасть петлялар бар, корпустар бар. Мына корпустың өзі киімі 5000 теңге тұрады. Сатсаңыздар сіздер? Сатсақ. 5000 теңге. Мына қатардың өзінен санай беріңіз, қанша техника жатыр, корпус жатыр. По идее, ол да жақсы табыса келетін негізі. Бұл жерде мысалы біреу ноутбук алып келді, сырты сынған. Сіздер біз өзіңіз ауыстырып бересіз. Өзі ауыстырып береміз, аха. Так, түсінікті болды. Так, не айтамыз тағы? Так, мына кісілер? Бұл жерде бізде телефонның курсын оқып отырған жігіттер. Негізі бізде Шымкент қаласынан келді. Қазіргі таңда телефонды толықтай ремонттауды үйреніп жатыр. Және электронщик отыратын жер. Қанша уақытта үйренеді телефон? Телефонды бір айдың ішінде. Үйренуге болады. Кез келген телефонды ма? Кез келген телефонды. Мысалы, көлікпен салыстыратын болсақ, көлікте бір бұзылатын
именно электроника жағынан 5-6 жер бар. Телефонда да сондай шығар енді. Әр жер телефонда енді әр жер бұзыла бермейді. Көбінесе енді елдер қуатып дисплеймен келуі мүмкін, зарядка алмай жатыр деп келуі мүмкін, дауыс дұрыс естілмей жатыр деп келуі мүмкін. Қайталанатын аурулар шығар. Ауру қайталанатын аурулар. Суға түсіп кетті деп келеді. Немесе сеті ұстамай қалды деп келеді. Келген телефонды қашан жөндей аласыздар? Қашан жөндей алмай қайтарған уақыттарыңыз бар? Бізде Құдайға шүкір қазір мастеріміз сильный. Бүкіл техниканы, бүкіл телефон жөндей аламыз. 100%. 100%. Не дегенді айтпай қой, айфон қанша, айфон 5-терге дейін тұр. Үлкен кісілер келе ме, жастар келе ме? Көбінесе жастар келеді ғой. Ұялы телефон тез бұзыла ма екен? Көп келе ме, енді басқаларға қарағанда телефон. Телефон бізге нетап бір 3 ай болды. Телефонның қызметін кіргізгенімізге. Табыстың қанша процентін осы әкеп отыр? Табыстың нетап бір 20% әкеп отыр десек болады. На жерде тоже. Бұл бізде тоже. Сатып алған дүниелер. Сатып алған дүниелер, аха. Сатып алған дүниелер. Запчасть ретінде қалдырғанбыз. Мынаның бәрі запчасть бөліп қойғанбыз. Токи 775, AMD процессорлар, поколениелерге бөлінген материнский платалар. Нелер? Фирмасы барлар алып жүрген жоқ па? Қазір фирма актуальны емес. Не актуальны емес. Мына жерде жаңа камерамен айналысатын жігіттер, ремонт жасайтын жер. Олар бүгін выезда. Олар практически офиста болмайды десек болады оларды. Мына жер? Мына жер бізде қазір оргтехниканы жөндеп жатырмыз. Принтер. Принтерлар. Мынау бізде струйный принтер қазіргі таңда. Бұл сұйық краскамен қызмет атқаратын. Фотосалондар көбінесе бізге солар келеді. Типографиялар келеді. Сурет шығарады, цветной реферат болсын, бір презентация болсын шығарғанға. Принтерда көп ақша, ноутбукта ма? Так, ноутбукта егер ремонтында ма или салыстырмалы түрде ма? Принтерде де көп қой. Принтер көп бұзыла ма? Принтер цветной принтер көп бұзылады лазерный қарағанда. Ноутбуктың именно сату жағының пайдасы көп ремонтына қарағанда. Өйткені ол жерде қалай айтсам болады. Көп бұзылмайды ноутбук. Былай енді қарап тұрсақ, негізі сіздер кішкене бір ломбардтың системасы бар ғой сіздерде. Біз енді қазір комиссионный магазиніміз ғой негізі. Енді ломбард анау мынау десе көп адам нетіп қалуы мүмкін, анау мынау деп. Бұл жерде енді қарап тұрсаңыз, үйіңізде бәрімізде бір жатқан телефондар бар, жатқан компьютерлер бар, ештеңе қолданбайды. Сіздерге әкеп бұл ретінде сата салады. Ол ұшқа сата алмауы мүмкін. Енді сіздерге келіп сатса аласыздар, сіздер оны арқа сатып жібересіздер. Біз енді жөндейміз, немесе запчасть қаламыз ғой, осыға жіліктейміз. Бағана көрсін. Ең болғанда бір пайдасын аламыз деш. Пайдасын аламыз. Міндетті түрде. Так, ары қарай кеттік. Мына жерде де тура сол мастерлеріңіздің жұмысы дұрыс па? Мына жерде лазерный принтер жөндеп жатыр. Мына жерде прошивка бар. Прошивка жасап жатыр. Чиповый аппарат мына жерде, Panasonic деген. Оны да жасаймыз қазір. Енді мынандай сұрақ. Енді көріп шықтық, түсіндік. Не үйретесіздер? Осы көрген заттың бәрін үйретесіздер ма әлде белгілі бір бөлшектерін ғана? Так, біз қазіргі таңда үш бағытты үйретсек деп жатырмыз. Үйрететін нәрсе өте көп. Оның бәрін үйрету. Бірақ фундаменті осылар ма? Фундаменті осылар. Үш тақырыпты алып жатырмыз. Компьютерлік техника. Бірінші тақырып компьютерлік техниканың ішінде ноутбук, системный блок, моноблок үйретеміз. Полностью ішкі құрылысын түсіндіріп көрсетеміз, үйретеміз. Поколениесінен бөлінуіне қалай, бір-біріне совместимыз қалай, сондай үйретеміз. Келесі мәселе бізде оргтехника. Оргтехниканың өзі екіге бөлінеді. Струйный лазерный. Ол жаңа принтерлер. Принтерлер, аха. Струйный лазерный қалай, механизмдер қалай, первичный ошибкалар қалай, мастер болып қалыптасуға дейінгі білімді береміз. Үшіншісі? Үшіншісі локальный сеть. Бұл бір курстың несі, тақырыбы, үш тақырыпты аламыз бір курста. Келесі ол телефонның курсы, телефонның А до Я үйретеміз ғой. Бұл жаңа айтқаныңыз бұл бір курс. Бір курс. Екінші курс телефон. Ұялы телефонға қатысты дүниенің бәрі кіреді ол жерге. Үшіншісі система видеонаблюдения. Пожар безопасность. Жоқ, видеонаблюдение пожар кірмейді. Пожар кірмейді. Кейінірек қосамыз оған енді уақыты жетпейтін шығар. Бірақ енді осы үшеуін болмаса екеуін біреуін меңгерген адам ол фундамент қаланды деген сөз ғой. Енді бұл менің өзім сол осы үшеуінен бастағанмын ғой. Ең алғашында ақша тауып бастаған сервисім. Осыны үшеуінің білуінің арқасында қалған сервистің бәрі бізге қосылды. Мен егер үшеуін білмегенде қалғандарын аламайтын бедім, кім білетінеді. Өйткені соны білуінің арқасында біз қалғандарын үшін түсіну бізге қиын болған жоқ. Мынандай бір сұрақ. Жалпы клиенттер қазір қайдан келіп отыр? Сарафан ба? Бізден Сарафан радиодан келіп отыр. Көбінесе. Өйткені біз
Репутация. Ключевое сообщение. Мы делаем сервис как себе дейміз ғой. Яғни қызметті өзімізге жасаған деп жасаймыз. Сол себептен шығар бізді іздеп келушілер өте көп. Инстаграм қалай? Инстаграм дейін жүргізіп бастадық. Қолданбайсыздар ма соны? Көп баш қолданбады. Біз енді қалай айтып келдіңіздер келеді соны? Сарафан бірінші жарнама. Сарафан. OLX-қа жарнама бердіңіздер ме? OLX-қа жарнаманы бердік, оны бірақ кейіннен бердік, Сарафанкадан кейін. Просто ең бір бұл бизнесті түсінгенім, техника тілін білдіңіз ба? В общем, айналаңыздағы адамдар бәрі біледі ғой. В общем, достарың клиент болады десе. Достарыңыз клиент болады. Достар кете береді ары қарай. Ең басты жақсы өндірсе. Жақсы өндірсең болды. Егер клиентте проблема жоқ деп айтсақ болады ма? Проблема жоқ. Ешқандай проблема жоқ. Кез келген адамды үйрете аласыздар ма? Кейбір жоқ. Үйренетін адамның бір өз сорты болады ма, түрі? Сорты болмайды. Просто физик болу керек па, лирик болу керек па? Жоқ, физик болу қажет жоқ. Мен мысалы сөздің адамымын да. Мен сөйлей аламын, ұйымдастыра аламын, делегировать ете аламын, мен мысалы идеяны адам. Бірақ енді маған жаңағы үйге мұсор тастап қойшы десе жаным қиналады да мен жа. Жоқ, бұл жерде былай кез келген деген адамды былай түсіну керек шығар. Бір нәрсе үйренгім келеді деген адам ниеті бар. Ниеті бар. Желание бар. Менің өзім айтып отырмын ғой, самоучкамын. Бірінші мамандығым ағылшын, екінші мамандығым учет аудит бітіргенмін. Бірақ былай қарасаңыз, ол направлениеде жоқпын. Просто желание, үйренуге деген желание болды да. Сонда осы направлениеге келдік қой. Болашағы бар деп ойлайсыз ба? Болашағы бар. Цифровизация тоқтамайды ғой енді. Енді бір алдағы уақытта бір 5 жылдан кейін уже ұшатын машиналар шығатын шығар. Оны да кім жөндейді? Айтишнтер жөндейді ғой. Сервис орталығы ашу. Әркім өзінің брендін қояды ғой. Бірақ болашақта франшиза жіберу жоспарларыңыз бар? Енді курстың мақсаты былай. Біз Қазақстан бойынша шәкірттерімізді көбейту керек болып отыр. Көбейту арқылы алдағы уақытта жүйеленген франшиза жасағымыз келіп отыр. Жүйеленген франшиза ретінде шәкірттерімізге ұсынып көрерміз. Алдағы уақытта. Әзірше енді оқып үйрене берсін. Жеке өзім сервис центр ашамын десе де болады. Ашып көре берсін. Қазір франшиза көбейіп кетті ғой жан жақта. Бірақ біз соны жүйелі түрде жасап жатырмыз. Өзіміздің сыремізді жасап жатырмыз. Сапалы деңгейде қазір детально прописать етіп жатырмыз. Алып жұмыс жасай беретіндей. Қарап тұрсаңыз, направление өте үлкен. Сіздерді көріп тұрмыз үлкен. Бұл затты алып сатып ол бір направление. Енді былай қарай болайықшы қазір. Мына жерде бір кәдімгі технодом сияқты. Так енді соңғы сұрақтарымызды бір енді сіздерден үйренді. Мысалы жаңа үш направление, үш саланы үйретіп жатырсыздар ғой. Бірақ енді сіздер өзіміз қарап көріп тұрмыз. Бұл заттарды көп алып жатырсыздар, бұл заттарды сатып жатырсыздар. Енді мына жерде көріп тұрған дүниенің көбісі жаңағы бұл заттар. Одан жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз жалпы Италияда, Европада бұл затпен негізі мафиялар рекеттер айналысқан. Рекеттер анау затқа кірмейді. Ақшасы көп затқа кіреді. Енді пайда көп па бұл жерде? Пайда өте жақсы десек болады. Кішігірім бір технодом сияқты тұр да мына жерде витрина. Екі есе десе болады жаңадан. Өйткені біз енді бәрі өз қолымызда тұрғаннан кейін, біз сервис центр болғаннан кейін біз жөндеуді білеміз ғой. Жөндеген кезде біз өзіміздің бағамызды покрывать ете аламыз. Ол кісі егер басқа біреулер жөндей алмайтын адамдар сататын болса, олар кішкене жоғары бағада сата алмауы мүмкін, өйткені оларда сервистік бағыты жоқ та. Есеппен кетейікші, мысалы мына ноутбуктың бағасы қанша? Жаңасы. Жаңасы 280 мың тұрады мынаны. Мына буы қанша тұрады? Бұл мынаны біз 70 мыңға қойдық. Сатып жатсыздар? 70 мың сатырмыз. Мына почти негізі новый, но. Мына новый. 110 мың теңге сіздер арзан. Иә, 110 мың. Яғни біз гарантияған, біз 6 ай гарантия береміз. Еще сіздерден алған негізі адамдарға тиімді. Тиімді. Қанша ноутбук саттыңыздар соңғы айда? 1,5 айдың ішінде 100 ноутбук кем саттық. Витринамен сатылып жатыр ма, OLX-пен ба? Біз көбінесе сарафанкамыз бар, сосын TikTok-та жақсы өтті, негізі TikTok-пен өтті. Жалпы сұраныс. Сұраныс. Кетеді десеңізші. 5 жыл. Енді сентябрьге біз. Орташа пайда қанша? Орташа пайда 50%-ға шейін көруге болады ғой. Мысалға қараңыз. 30 мың бар ма? 30 мың бар. Біреуінен? Біреуінен бар. Кем 30 мың шығады. Так. Сонда 2-3 миллион тек ноутбук сатып та табуға болады ғой. Болады. Алып сатып қана шейін. Егер профилактика жасап, Windows қойып, ошибкаларын көріп, там жұмыс жасай алсаңыз прям углубленный сервис мастер болмай ақ сатуға болады. Сосын жаңа принтер жайлы айтып кетіңізші, принтерді үйінде сатып отқан жігіттер бар дедіңіз ғой. Бізде бір таныс жігіт бар, тек қана принтерді алып сатады, офисі жоқ, сервис центрі де жоқ, OLX-тан сатып алады, жөндеп, реттеп, профилактика жасап, коттедж новый салып, қайтадан OLX-ға сатып отыр. Бір жылдың ішінде қазір машина мініп алды. Да, шүкір. Тура сол саламен. Тура сол саламен. Тек қана принтер, ноутбук жоқ ода. Камера жоқ, басқа нәрсе жоқ, тек қана принтерден. Сондай нәрселер бар. Так, түсінікті болды. Енді соңын аяқтайық.
Жақсы. Қосып айтарыңыз бар ма? Сосын өз опыттарыңыз бойынша енді. Алматы бойынша үздікпін деп айта аласыздар ма? Ал Алматы қаласында толықтай үздікпіз деп айта аламыз. Алло мастер деген ыңғы мықты профессионалдан құралған кадеттандар компаниямыз. Бізге кейбір сервис-центрлар жасай алмай жатқан ремонттарын бізге алып келіп жатыр қазір. Соны да жасап жатырмыз. Енді мақсат Тұрсынбектің монологы бар ғой. Басқа ұлтқа, яғни орысқа барса кілтін қалдырып кетеді, қазаққа барса кілтін қалтасын салып кетеді дейді ғой. Сол нәрсені біз түбегейлі жойғымыз келеді негізі. Ол мақсатта бар. Жойғымыз келеді. Енді құдайға шүкір, бәрі қазақтардан құралған. Құрметті достар, енді сервис орталық ашамын десеңіз, болмаса бір сұраныстағы салаға кірем десеңіз, аз ақша мен кәсіп бастаймын десеңіз, саласыз деп қандай саланы таңдарыңызды білмей жүрсеңіз, мына жерге номер қалдырып кетемін, хабарлассаңыздар болады. Алматы қаласында келіп кездесіп сөйлесіп барып шешім қабылдасаңыздар да болады. Көрдік, тексердік, қарадық, ұнады. Жалпы табыстаудың жолы көп. Мына жерде бір 150 квадраттың ішінде бір 7 направление көрген жарымыз ақша табудың. Бір 7 саланы көрдік деп айтсақ болады. Сондықтан енді бұл 7 саланың барлығы былай қарап тұрсақ, қандай бір өте бір керекті дүниелер екенін көріп тұрмыз. Ұялы телефоннан бастап күнделікті қолданыстағы дүниелер болғаннан кейін сондықтан енді ақшасы бар, сұранысы бар, пайдасы бар кәсіптердің бірі. Видеоны алса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңыз туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау саламатсыздар.